Сәлем, достар! Біз бүгін Temu сайтына регистрация жасауды және адрес тіркеуді үйренетін боламыз. Ол үшін Play Markеттен немесе App Store'дан Temu приложениесін скачать етіп аламыз. Приложениені ашып кіреміз. Кірген кезде осындай бет шығады. Егер осындай шықса, онда мына бір ползунокты басып, жылжытып, қажетті орынға қоямыз. Төмен жақта тұрған «Войти» батырмасын басамыз. Осы жерге электронный почтаңызды жазасыз. «Продолжить» басамыз. Мына жерге пароль жазасыз. «Зарегистрироваться» батырмасын басамыз. «Запустить» басасаңыз болды. Біз Temu приложениесіне тіркелдік. Енді адрес тіркейтін боламыз. Ол үшін мына төменде тұрған «Профиль» бөліміне өтеміз де, мына жерде «Адреса» деген жазудың үстін басып кіреміз. «Добавьте новый адрес» ті басамыз. Осылай шығады. Енді осы жерді толтыратын боламыз. Алдымен «Область, район» дегенге өзіңіздің облысыңызды, аудан немесе қаланы таңдайсыз. «Почтовый индекс» ке өз қалаңыздың индексін жазасыз. Егер өз қалаңыздың индексін білмесеңіз, онда Гуглға жазып тауып алсаңыз болады. «Район, поселок, улица» деген жерге өзіңіздің көшеңіздің және домның атын, домның номерін жазып қойсаңыз болады. Мына жерлерге өзіңіздің ИИН-іңізді, фамилия, атыңызды және телефон номеріңізді жазып, «Сохранить» батырмасын басамыз. Адрес сәтті тіркелді. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпа.